Сәлеметсіздер ме? Бүгін бізде математика 4-ші сынып 102-ші сабақ. Таңдап алу тәсілімен шығарылатын комбинаторлық есептер. Бірінші есеп тапсырманы орында. Әлия ерекше жануарлар бейнеленген суреттер іздеді. Ол үш сурет тапты. Бірақ сабаққа тек 2 сурет қажет. Ол 2 суретті қанша тәсілмен таңдай алады? Жануарлардың атының бірінші әріптерімен белгілеп барлық нұсқаларды жаз. Яғни алпиырын, аңғор қояны, жалқау аң бар. Біз жаңағы Әлия 3 нұсқа арқылы таңдай алады, яғни салпиырын, аңғор қояны арқылы, немесе салпиырын, жалқау аң, одан кейін аңғор қояны және жалқау аңды таңдауы мүмкін екен. Екінші тапсырма: торда сары, жасыл, көгілдір және көк тотығыс отыр. Айнаға тек 2 тотығысты алуға рұқсат берілді. Айнаның қанша таңдау нұсқасы бар? Яғни айнада сары және жасыл алу мүмкін, сары және көгілдір, сары және көк алу мүмкін, жасыл және көгілдір, жасыл және көк, көгілдір және көк жаңағы тотығыс алу мүмкін екен. 6 нұсқа бойынша ала алады екен айна. Үшінші тапсырма: 3528 санының цифрларының әрқайсысының орнын ауыстыра отырып алуға болатын осы санның өзінен үлкен қанша сан бар? Яғни бізде осы саннан біз 15 сан шығара аламыз, өзінен үлкен. Яғни бізде болады 5328, 5382, 3582, 3825, 3852, 5823, 5832, 5283, 5238, 8252, 8235, 8325 және 8352, 8523, 8532 сандары келеді екен. Яғни барлығы 15 сан жазуымызға болады екен. Төртінші тапсырма: арманға хайуанаттар дүкеніндегі балықтың 5 түрі ұнады. Балықтардың бағасы бірдей, бірақ оның 3 балыққа ғана ақшасы жетеді. Арманда балықтың 5 түрінен 3 балықты таңдаудың неше нұсқасы бар? Яғни 1, 2, 3 түрін балықтар алу мүмкін. Бірінші, екінші, төртінші балықты алу мүмкін, немесе бірінші, екінші, бесінші балықты алу мүмкін арман. Екінші, үшінші, төртінші балықты алу мүмкін. Екінші, үшінші, бесінші балықты алу мүмкін, немесе үшінші, төртінші, бесінші, бірінші, үшінші, төртінші, бірінші, үшінші, бесінші, бірінші, төртінші, бесінші, екінші, төртінші, бесінші балықты алу мүмкін екен. Арманда балықтың 5 түрінен 3 балықты таңдаудың 10 нұсқасы бар. Есеп: әртүрлі тәсілмен есепте. Тиімді тәсілдің асын сыз. Яғни бізде 150 қосылған 20 бөлу 5 берілген, 170-ті бөлеміз 5-ке. 150-ді бөлеміз 5-ке, қосамыз 20-ны бөлеміз 5-ке, 30-ды қосамыз 4-ке. 34 тиімді тәсіліміз осы тәсіл екен. Жақшаның ішінде 452 қосу 148 бөлу 2 тең 600 бөлу 2 300. Яғни тиімді тәсіліміз бұл жерде осы тәсіл болып тұр, немесе 452-ні бөлеміз 2-ге, қосамыз 148 бөлу 2, 226 қосу 74 300. Яғни тиімді тәсіліміз бірінші тәсіл екен. Дәл осы түрде сіздерде тиімді тәсілмен шығарып, тиімді тәсілдің асын сызыңыздар. 6-шы есеп: есепті шығар, өзің осындай есеп құрастыр. Әлияның әртүрлі 4 көйлегі және 3 жұп туфлиі бар. Ол мерекелік кешке баруға жиналып жатыр және не киетінін ойлануда. Әлия таңдаудың неше нұсқасы бар? Әлияда, яғни Әлияда бізде 12 нұсқа бар екен. Олар жасыл көйлек және қоңыр туфли кию мүмкін, Әлия. Жасыл көйлек және жасыл туфли, жасыл көйлек және күлгін туфли, қызғылт көйлек және қоңыр туфли, қызғылт көйлек және жасыл туфли, қызғылт көйлек және күлгін туфли, көгілдір көйлек және қоңыр туфли, көгілдір көйлек және жасыл туфли, көгілдір көйлек және күлгін туфли, сары көйлек және қоңыр туфли, осылай кию мүмкін.
немесе сары көйлек және жасыл туфли, сары көйлек және күлгін туфли кию мүмкін екен. Барлығы Алияда 12 нұсқа бар екен. Жетінші есептейміз. 2 километр 308 метр көбейтілген 607 азайтамыз 6 километр 864 метрді. Яғни бірінші шығаруымыз үшін 2 километр 308 метріміз 2308-ге тең екен. 2308-ді көбейтеміз 607-ге, бізде болады 400.956. Одан кейін екінші тәсіл бізде 1.400.956-ны азайтамыз 6864-тен. Яғни 400.956-дан азайтамыз 6864-ті. Сонда бізде болады 1.394.092-ге тең болады екен. Оны 1394 километр 92 метрға тең екен. Екіншісі бізде 16 килограмм 560 грамм бөлеміз. 20 килограмм 560 грамм азайтамыз 19 килограмм 640 грамм. Бізде болады, яғни жақшаның іші бірінші 20 килограмм 560 граммымыз 20.560 грамм болады екен. Азайтамыз 19 килограмм 640 граммымыз 19.640 грамм. Азайтқанда 920 грамм болады екен. 16 грамм 560 граммымыз бізде 16.560 болады екен. Оны 920-ға бөлгенде 18-ден келеді екен. Сонда 18 граммға тең екен. Үшіншісі бізде 5 тонна 794 килограмм қосамыз 781 центнер көбейтеміз 26. Яғни 5 тонна 794 килограмм 5794 тең қосамыз 781 центнер. Яғни 1 центнерде 100 килограмм болса 781 центнерде 78.100 килограмм. Қосқанда бізде 83.894-ге тең екен. Ал 83.894-ті көбейтеміз 26-ға, сонда болады бізде 2.181.244 килограммға тең. Оны тонналайтын болсақ, 2181 тонна 244 килограмм деп жазуымызға болады екен. Одан кейін 4 сағат 18 минут көбейту 950, азайтамыз 182 сағат 24 минут бөлеміз 12. Яғни 4 сағатымыз 18 минутымыз бізде 60-ты 4-ке көбейтеміз 240, 240-ты 18-ді көбейткенде 258. 258-ді, міне 4 сағат 18 минутымыз 258-ге тең. 258-ді көбейтеміз 950-ге, сонда болады бізде 245.100-ге тең болады. Одан кейін екінші жақшаның ішінде 182 көбейту 60 минут. 182-ні 60-ға көбейткенде 10.920-ға тең. Бесінші амал 10.920-ны қосамыз 24-ге, 10.944-ге тең. Алтыншы амал 10.944-ті бөлеміз 12-ге, 912 шығады. Енді 245.100-ден азайтамыз 912-ні. Сонда болады 244.188 минут. Сағат қайналдыратын болсақ, 4069 сағат 48 минут болады екен. 8-ші есепті шығар. Бір фермердің сәбізден алған түсімі 90 центнер гектар. Ал екінші фермердікі 105 центнер гектарға тең. Екі фермердің әр қайсына сәбіз егуге 6 гектар жерден бөлінген болса, онда қай фермер артық түсім алады және қаншаға артық? Бізде ауданы белгілі 6 гектар, бірінші түсімділік белгілі, екінші түсімділік белгілі. Бізде жалпы түсімділіктің массасы белгісіз. Оны табу үшін біз М1 көбейтілген С, М2 көбейтілген S-ті көбейтеміз. 90-ды 6-ға көбейтеміз, 540 центнер. Бірінші фермердікі 105-ті 6-ға көбейткенде 630 центнер. Екінші фермердікі 630-дан азайтамыз 540-ті, сонда 90 центнер болады екен. Бірінші фермер екінші фермерге қарағанда 90 центнер артық түсім алады екен. 9-шы есеп, тапсырманы орында Серік құлыпқа код орнатты. Оны ашу үшін 3 цифрдан тұратын комбинацияны теру керек.
егер фермерлер қайталанбайтын болса, барлығы неше комбинация бар? Біріншісінде бізде 6 комбинация. Олар 123, 132, 213, 231, 312, 321 болады екен. Екіншісі, серіктің құлпының коды 300-ден артық болатын жұп сан. Осы санды ата дейді. Яғни серіктің құлпының коды 312. Яғни 312 үлкен 300-ден, е? Бысы, өзің цифрлар комбинациясын құр, шыққан санды досыңа қандай комбинация құрастырғаныңды табылатындай сипатта. Менің кодым 2, 4, 5 цифрларынан тұратын 3 таңбалы сан. 5-ке бөлінетін және 400-ден артық сан. 10-шы есеп. Ойлан және жауап бер. Балалар театрына кіреберістегі киім өткізетін орынға 4 бала қалпақтарын беріп, шығарды қайтып алды. Олардың әрқайсының бөтен қалпақ алуының қанша нұсқасы бар? Яғни бізде нұсқаулық 4 қалпақ болғаннан кейін бізде 12 нұсқа болады. Мысалы, бірінші бала екінші баланыкін алуы мүмкін, бірінші бала үшінші баланыкін, бірінші бала төртінші баланыкін алуы мүмкін. Одан кейін екінші бала бірінші, екінші бала үшінші, екінші бала төртінші баланың қалпағын алуы мүмкін, немесе үшінші бала бірінші баланың, үшінші бала екінші баланың, үшінші бала төртінші баланың қалпағын алуы мүмкін, немесе төртінші бала бірінші баланың, төртінші бала екінші баланың, төртінші бала үшінші баланың қалпағын алмасып алып кетуі мүмкін екен. Сонда 12 нұсқа бар екен. 11-ші есеп. Тапсырманы орында. Дүкенде әртүрлі саптаяқ пен 4 тарелка бар. Неше тәсілмен саптаяқты тарелкемен бірге сатып алуға болады? Яғни бізде 16 нұсқа қарастырылған, оны өздеріңіз жаңағы жазсаңыздар болады. Немесе бірінші саптаяқ және бірінші тарелка, немесе бірінші саптаяқ және екінші тарелка. Дәл осы түрде жаңағы түсініп өздеріңіз әрі қарай жазып көрсеңіздер болады.